Армағайын ұлттық арнада ақпарат, студияда Армангүл Тоқтамұрат, сурд аударма Шырын Жанғабыл. Мемлекет басшысы Қасым-Жомарт Тоқаев сыртқы саясат саласының қызметкерлерін кәсіби мерекесімен құттықтады. Твиттердегі парақшасында президент сыртқы саясат саласының қызметкерлерін кәсіби мерекесімен құттықтаймын. Сіздердің негізгі міндеттеріңіз ұлттық мүддені ілгерілету және қорғау, еліміздің халықаралық аренадағы беделін арттыру. Бұл бағытта айтарлықтай жетістіктерге қол жеткізілді. Сіздерге осы жауапты мемлекеттік миссияны атқаруда табыс тілеймін деп жазды. Үкімет басшысының орынбасары сары аймақтағы өңірлерде карантинді күшейтуді тапсырды. Ералы Тоғжанов Маңғыстау, Атырау және Батыс Қазақстан облыстарында екпе жұмыстарының қарқыны төмен екенін айтты. Бүгін ел аумағында вирустың таралуына жол бермеу жөніндегі ведомствоаралық комиссияның отырысы өтті. Жиында атамекен кәсіпкерлер палатасының ұсынысымен келушілердің мәртебесін тексермейтін 464 нысанды ашық жүйесінен 2 аптаға алып тастау туралы шешім қабылданды. Алматы, Атырау және солтүстік Қазақстан облыстарында мониторингтік топтар жұмыстары шырай түседі. Отырыста жалған вакцинация паспорттарын жасау бойынша 4 қылмыстық іс қозғалғанды айтылды. Бұл бағыттағы жұмыстар күшейтіледі. Ералы Тоғжанов аймақ әкімдеріне білім ошақтарын жаңа оқу жылына дайындауды тапсырды. Олардың санитарлық талаптарға сәйкестігі қатаң тексерілуі тиіс. Үндістамы еліміздегі барлық өңірде тіркелді. Денсаулық сақтау министрлігі COVID жұқтырған 414 адамның анализіне ПТР скрининг жүргізген. Нәтижесінде олардың 48,3%-ында үнді штамы анықталды. Мутацияланған вирустың клиникалық ерекшеліктеріне келсек, ауру тез өршиді, іш аурулары байқалады, жастар көп ауырады, балалар мен жүкті әйелдерде ауру өтеді дейді мамандар. Және қазақстандықтар өз денсаулығына жауапкершілікпен қарап, жақындарына қамқорлық жасау қажеттігін тағы ескертті. Инфекциядан қорғанудың жалғыз жолы COVID-ке қарсы вакцинация. Дүниежүзілік денсаулық сақтау ұйымының деректерінше, бүгінде дельта штамы әлемнің 96 елінде тіркелді. Науқастардың барлығы да стационарлық түрде ем қабылдап жатыр. Біз үй жағдайында қалмауға дер кезінде мына емдік мекемелерге кеңеске жүгініп және арнайы ем-дом пайдалануды кеңес береміз. Біздің мемлекетіміздегі бар вакцинаның барлығы да мына Британ болсын, үнді штамы болсын, оңтүстік африкалық штамдардың барлығына да төтеп береді деген тұжырым бар. Шымкент қаласында індеттің өршіп, қызыл аймаққа енуіне байланысты. Бүгінен бастап карантин талаптары қатаңдатылады. Мегаполисте мобильді топтардың және бірыңғай үлестіру орталығының жұмысы күшейтілді. Сондай-ақ Шығыс Қазақстанда шектеу шаралары 15 шілдеге дейін ұзартылды. Өңірдің бас мемлекеттік санитар дәрігерінің жаңа қаулысында бұл мерзім эпидахуалдың өзгеруіне қарай қайта қаралуы мүмкін делінген. Бүгінде COVID жұқтырған науқастарды емдеуге арналған инфекциялық стационарлар тек 10%-ға толған. Мамандар халықты карантин талаптары мен шектеулерді сақтауға шақырады. Елде эпидахуал күн сайын күрделеніп барады. Кеше тағы 2 өңір қызыл аймаққа өтті. Осылайша олардың саны 7-ге жетті. Қазір Нұр-Сұлтан, Алматы, Шымкент қалалары мен Ақмола, Атырау, Батыс Қазақстан, Қарағанды және Маңғыстау облыстары қауіпті деңгейде. Ал Ақтөбе, Қостанай, Қызылорда және Павлодар облыстары сары аймақта. Қалған өңірлерде жағдай тұрақты. Соңғы 2 күнде індетке шалдыққандар саны да күрт артты. Кеше тағы 2590 адамның вирус жұқтырғаны анықталып отыр. Вирустық белгілері бар пневмонияға 76 адам шалдыққан. Бір күнде коронавирус пен пневмониядан 27 адам қайтыс болды. Бүгінде 27 мыңнан астам адам емделіп жатыр, олардың 500-ден астамының жағдайы ауыр. Ал екпе алғандар саны 3,502,000-нан асты. Батыс Қазақстанда өндіріс орындарында ұжымдық иммунитет қалыптасуы үшін жұмысшылар екпе алып жатыр. Машина жасау кәсіпорнында еңбек ететін 1000-нан астам жұмысшының жартысынан көбі Спутник V препаратын алып үлгерген. Егер екпеден кейін жұмысшы өзін жайсыз сезінсе, басшылық бір күн жалақысы сақталатын демалыс береді. Вакциналау әлі де жалғасып жатыр. Қызметкерлердің сөзінше, бір адамның ауырғаны бүкіл ұжымға қауіп. Сондықтан жасы да кәрісі де сақтық шарасын қолға алған. Мен осы жылдың мамыр айында алдым, екпе алдым. Біріншісін вакцина В, екіншісін 21 күнден кейін алдым. Өз әсерін тигізеді деп маған ескерткен, яғни бас ауруы, әлсіздік, яғни ол өз симптомын беру керек. Сол себепті бірінші күні ауырдым, екінші күні сразу қойды.
Европада ковидтің сандық сертификаты пайда болды. Оған ие болған азаматтар одақтың 27 еліне еркін сапарлай алады. Сонымен қатар жаңа куәлік жазғы туризмді ашуға жәрдемдеспек, QR-код формасындағы құжаты смартфонға жүктеп, немесе басып шығаруға болады. Бұл паспортта саяхатшының толық вакцина алғаны, ПТР-тест негативті нәтижемен тапсырғаны және коронавирустан жазылып шыққаны туралы мәліметтер енгізілген. Сонымен қатар COVID сертификатымен Шенген аймағындағы Исландияға, Лихтенштейнге, Норвегияға, Швейцарияға кедергісіз енуге болады. Ал дүниежүзілік денсаулық сақтау ұйымының дерегінше футбол чемпионаты Европада пандемияны қайта күшейтіп отыр. Фанаттар стадиондарға, барларға, көрермендер зонасына арақашықтықты сақтамай көптеп жиналып жүр. Сондықтан аймақта вирус жұқтырғандар саны 10%-ға өскен. АқШ-та осы инфекцияның үндістандық шамы өршіп барады, сондықтан Ақ үй әкімшілігі оның ошағы анықталған аудандарға арнайы бригадаларды жібермек. Ауғанстанның Баграм әуе базасынан АқШ және НАТО жауынгерлерінің соңғы легі кетті. Рейтер агенттігінің хабарлауынша, бұл база толықтай жергілікті қауіпсіздік күштерінің бақылауына көшкен. Шетелдік сарбаздардың Ауғанстан шығуына бұған дейін тәліптермен жасалған бейбіт келіссөз себепші. Бұған дейін АқШ президенті Джо Байден америкалық контингенттің Баграмнан қыркүйектің 11-іне дейін шығатынын мәлімдеген еді. Айта кетсек, Ауғанстан жерінің 40% тәліптердің бақылауында. АқШ барлаушылары коалиция күштерін шығуынан кейін Ауғанстанда азаматтық соғыс өрті қайта тұтануы мүмкін екенін болжап отыр. Елге оралсақ, соңғы 3 жылда банк секторына 13 миллиард теңге көмек берілді. Себебі қаржы институттары тұрақсыз болғандықтан мемлекеттің қолдауына тура келеді. Ал тәуелсіздік жылдарынан бері 136 банк жабылған, қазір тек 25 ғана жұмыс істеп тұр. Екі ортада табысымызды еселейміз деген жұртшылық тақырға отыр дейді жылжымайтын мүлік қорының басшысы Арман Баев. Ол өзінің стартап жобасы арқылы ақшаны арттыратын балама жол ұсынып отыр. Бұл краундфандинг, яғни көпшілік қаржы бір іске құйылады. Әр адамға коммерциялық жылжымайтын мүлікке инвестор болған мүмкіндік береді. Бүгінде ұжымдық инвестицияға 1,500 адам тартылған, әркім жағдайының көтергенше төлем жасайды. Тіпті нысанның 1 шаршы метріне қаржы салып, жалдау құнынан пайда табуға болады. Инвестициялық қаржы технологиялық платформа Астана халықаралық қаржы орталығымен бақыланады және шариғат ережелеріне негізделген. Платформа, которая позволяет... Мұнда жоғарда аталғандардан басқа құрылыс компанияларының құрылысқа қаржы тартуына болады. Сосын қарапайым тұрғындар делдалсыз бір-біріне займ бере алады. Жалпы қазір 1,500 инвестор бар. Олар 2,000 шаршы метрді пайдаланып отыр. Құны 1 миллиард теңгеден астам. Атап өту керек, біздің барлық өнім шариғатқа негізделген. Яғни тәуекелдерді бірге бөлсеміз. Алматының Алатау ауданында асфальт төсеген компания газ құбырының бағандарын жолдың қақ ортасында қалдырып кеткен. Жол құрылысы жуырда ғана басталған Саялы 2 ықшам ауданының көшелерінде осында екі бірдей тіреу тұр. Тұрғындар тар жолдағы бағандарға көліктер бірнеше мәрте соғылғанын айтады. Оларды көпке созбай алып тастамаса өмірімізге қауіп төнеді. Жол апаты жиілесе бір күні тіпті газ құбыры да жарылама деп жандарын шүберекке түйіп отыр. Ал әкімдіктегілер жол құрылысын келісім шарттағы мерзім келгендіктен кедергілерге қарамастан жұмысты уақытылы бастауға тура келді дейді. Те арки, которые там сейчас находятся на дороге. Жолдағы аркалар түгел жаңартылады. Ол жобада көрсетілген. Қазір ықшам ауданға жаңа газ құбырлары жүргізілді. Бірақ әзірге негізгі желіге жалғанған жоқ. Жауапты мекеме келіп, құбырды көгілдір отынға қосқаннан кейін ескісін алып тастаймыз. Жол салып жатқан мердігер компания жобаны жыл соңына дейін тапсыруы тиіс. Соған дейін көшедегі бағандарды алынады. Дегенмен ол құрылысқа кесірін тигізбейді, себебі асфальттың екінші қабаты жолдағы кедергілер тазаланған соң ғана төселеді дейді мамандар. Қостанайда картоп пен сәбіз бір адамға 2 келіден артық берілмейді. Бағасы шарықтап тұрған картопты 157, ал сәбізді 135 теңгеге алуға болады. Бірақ әлеуметтік дүкендер мұндай арзан бағаға көкөністі шектеумен ғана сатады. Жергілікті билік осылайша пайда күнем пысықайлардың жолын кеспе. Қазір облыстық тұрақтандыру қорында халық күнделікті тұтынатын әлеуметтік азықтың 12 түрі бар. Бывают такие факты, что арзан көкөністі көтеріп сатып әкеткен жайлар жиі кездеседі. Сөйтеді де бұрышта айнала беріп, оны бірнеше есе қымбатқа өткізеді. Соның кесірінен арзан азық көпшілік тұтынушыға жетпейді. Ал әр адамға 2 келіден беру арқылы нағыз мұқтаж жандарды көбірек қамтуға мүмкіндік туады.
Алдағы ауыл әкімдерінің сайлауына ауыл халықтық демократиялық патриоттық партиясының Алматы облыстық филиалы 10 кандидат ұсынып отыр. Партия белсенділері Талдықорғанда өткен кезектен тыс конференцияда үміткерлердің тізімін бекітті. Жалпы партияның өңірі бойынша 17 аудан, 3 қаласының бәрінде филиалдары жұмыс істейді. Облыстық аудандық және қалалық мәслихаттарда 32 депутат бар, ал облыста 71 ауылдық округте сайлау өтеді. Халықтың алдында қандай сөз айтатын, қандай мойнына жауапкершілік алатынын есептеп отыр. Сондықтан мынау қабылданған шешім өте орынды. Тек қана әділетті жаңағы сайлау өтіп, дауыс жинағаны бойынша әділет өтіп кететін болса, мына қазір ұсынған жігіттер басқа партиядан ұсынады шығар. Бірақ біздің өзіміздің азаматтар сол еліне елеулі, халқына қалау жігіттер деп ойлаймыз. Биыл 57 мыңнан астам талапкер ұлттық бірыңғай тестілеуде шекті балды жинай алмады. Бұл алғаш рет электронды форматта өткен ұлттық бірыңғай тестілеудің қорытындысында белгілі болды. Жалпы тестке 145 мың оқушы қатысты, орташа балл 69.08. Бұл былтырғы жылмен салыстырғанда 5 балға көп. Ең жоғары 140 балда павлодарлық бір ғана түлек жинады. Биыл тестілеу алғаш рет бір компьютер, бір тестілеу, бір камера қағидасымен өтті. Талапкерлер сәуірден бері қай күні, қашан, қалай, қай жерде тапсыратын өздері таңдады. Белгіленген сұрақтарды қайта өзгертуге рұқсат берілді. Калькулятор, Менделеев кестесін қолдануға мүмкіндік жасалды. Апелляцияға тест аяқталған соң бірден беруге рұқсат етілді. ОБТ қорытындысы бұрынғыдай біраз уақыттан соң емес, бірден шықты. Десе де ақпараты қауіпсіздік қатаң сақталды. Талапкер тест тапсыру үшін бір емес, үш рет тексеруден өтті. Соған қарамастан ереже бұзғандар да аз емес. Масканың ішіне шпаргалка жасырғандар, ұлтарақтың астына телефон салғандар, микроқұлаққап кейіндерде табылған. Өзінің орнына 18 адам бүгде тұлғаны кіргізуге тырысты, және 756 түлек тыйым салынған затты алып кіруге талпыныс жасады, және 1305 адам тестілеу барысында ережені бұзғаны үшін тестілеуден шығарылған болатын. 25 тамызға дейін барлық бейне жазбаны түгелдей зерделейміз. Зерделеу барысында тестіленушінің тыйым салынған затты пайдаланған анықталған болса, онда тестілеу нәтижесі жойылады. Мед қызметкерлердің біліктілігін арттыру енді тек мемлекеттік медициналық университеттер мен академияларда ғана жүзеге асады. Бұрындары кез келген жекеменшік орталықтар куәлік бере беретін, енді ондайға жол жоқ. Денсаулық кодексінің өзге де өзгерістері туралы тілшіміз айтсын. Денсаулық кодексіне өзгерістер енгелі бір жыл өтсе де жаңа талаптарды білмейтін мекемелер мен медицина мамандары көп. Сондықтан жекеменшік орталықтардан біліктілігін арттырып, жарамсыз сертификаттарға ие болып жатқан мамандарды жиі кездестіруге болады. Менің осы оқу қағазымды 221 статья бойынша кодексін қабылдамады, не үшін, неліктен деген сияқты көп сұрақтар бар. И біз өзіміздің тарапымыздан әрине толық мағлұмат беріп түсіндіріп айтуға тырысамыз. Енді тек елдегі 7 медициналық ұлттық және мемлекеттік университеттер ғана біліктілікті арттырғаны туралы куәлік пен сертификат береді. Әрбір медициналық мекеменің кадр бөлімі заңсыз жасалған құжаттарды оңай анықтайды. QR код арқылы біз жаңа тексере саламыз, ресми хат жолдау арқылы, почта арқылы жіберіп отырмаймыз. Заңды заңсыз екенін бірден көре аламыз. Жаңа өзгерістер сапаны арттырып, медицина саласындағы жемқорлықты тыяды, дейді жауаптылар. Бүгінде 221 бапқа сәйкес елімізде 2000-ға жуық маман қосымша білім алып, біліктілігін арттырыпты. Ақпараттық түсіндіру жұмыстары қарқынды жүргізілсе, бұл көрсеткіш еселеп артары сөзсіз. Тағы бір ескеретін жайт, медициналық жоғары оқу орындарымен келісім шарт жасау арқылы жекеменшік орталықтарда куәлік беру құқығына ие бола алады. Бірақ ол мекеменің білікті мамандары мен талапқа сай оқу бағдарламалары болуы шарт. Қазіргі таңда небәрі бірнеше медициналық орталық келісім шарт жасау арқылы қосымша білім беруге рұқсат алды. Ағниет Балтанова, Жанболат Қобдавай, Нұрхан Нұрланұлы, ұлттық арна. Шығыс Қазақстандағы Алакөл жағалауында суға түсу маусымы басталғалы 200-ден астам адам әкімшілік жауапқа тартылды. Жағажайда тәртіпті қамтамасыз етушілер қатарында туристік полиция қызметкерлері де бар. Yes, sure. The premises are located about to the rest house oasis. Ағылшын тілін жетік меңгерген полицейлер Алакөл жағалауында биыл екінші жыл жұмыс істейді. 50-ге тарта қызметкер маусым айынан тамыздың соңына дейін қоғамдық тәртіпті қадағалайды. Алакөл жағасында азаматтарды қабылдау үшін 5 стационарлық бекет орнатылған, және де 77 бейне камера орнатылған. Олардың бәрі бекетте отырған полиция қызметкерлері бәрін қарап, қадағалап отырады. Туристік кезен басынан бастап 200-ден астам азамат әкімшілік жауапкершілікке тартылды.
4-ші шілдеде Елордадағы Жақсылық Үшкемпіров атындағы жекпе-жек сарайында Қазақстан Барса республикалық турнир өтеді. Қазақ күресінен елбасының жүлдесі үшін болатын дәстүрлі жарыс бұл 10-ші рет ұйымдастырылмақ. Осы турнир тәуелсіздіктің 30 жылдығы мен Қажымұқанның 150 жылдығына арналып отыр. Сондықтан жарыстың жүлде қоры да қомақты. Бірінші орынның иегеріне 25 миллион теңге, бапкеріне 3 миллион 500 мың теңге. Екінші орынның иегеріне 5 миллион 500 мың теңге, бапкеріне 1 миллион 800 мың теңге. Үшінші орынның иегеріне 1 миллион 800 мың теңге, бапкеріне 900 мың теңге сыйақы беріледі деп бекітілген. Турнирге елдің әр аймағынан іріктелген 37 балуан қатысады, олардың 11-і алғаш рет бақ сынамақ. Нұр-Сұлтан қаласының қызыл аймақта болуына байланысты залды толық толтыруға тыйым салынған, сондықтан бұл турнирді Қазақстан және Қазспорт телеарналары тікелей эфирде таратады. Қазспорт жарысты бастан аяқ көрсетсе, ұлттық арна 17:00-ден бастап финалдық бәсекелерді көрсетеді. Бас шаһардың мерекесіне орай қаланы абаттандыру жұмыстары қарқын алды. Қазір қаланың оң жағалауында туристер мен қала тұрғындарын серуендеуіне көп жағдай жасалған. Бүгінде қаланың ескі жағы бір ай бұрын ашылған театр бульвары, субұрқақ кешені мен жаяу жүргіншілер аллеясымен ерекшеленеді. Театр бульвары жаңадан ашылған тынымбақ. Мұнда келіп серуендеушілердің саны өте көп. Алаң әсіресе балғындар үшін қолайлы. Ойын баласы үшін субұрқақтың суына түсіп сергуден артық демалыс жоқ. Жаңа алаң республикадан бейбітшілік көшесіне дейін жалғасады. Нысандағы құрылыс жұмыстары қазір қызу. Құрылысшылар алаңның қабырғалары мен жерді кірпішпен қалап жатыр. Дастарлар көркейіп жатыр ғой. Әйтеуір дами берсін, көркейе берсін. Жақсы, жақсы жерлер көп. Балдарға ойнайтын жер ашылды. Алаңға келіп ойнаймыз күнде. Тамаша, балдар қуанып ойнап жатыр. Бульвар қаланың ескі жағында орналасқан. Мұнда мәдени нысандармен қатар тарихи келбетін сақтап қалған ғимараттар көп. Аспан астындағы мұндай жобалар әсіресе туристердің демалуына да ыңғайлы. Туристер келеді, оларға көрсететін жерлер көп болады. Сол жерлерде адамға не керегін біз жасаймыз. Халықпен сөйлесіп, пікірлесіп, жүзеге асырамыз. Бас қаланы абаттандыруға қатысты бірқатар ірі жобалар қолға алынды. Қала бойынша 150 ауылы аумақтарымен қатар 40-тан астам қоғамдық орын биыл халықтың игілігіне берілмек. Ламбриан Тапузидис, Олжас Берікбай, Қазақстан ұлттық телеарнасы. Қазақтың қара домбырасын бүгінде жаһан жұрты да жақсы біледі. Сыңғырлаған қоңырыне қызығып, Қазақтың ұлттық аспабында еркін ойнай білсем деушілер көп қазір. Домбыра тартуды ғаламтордан үйренген европалықтар байқауларда бақ сынап, тіпті жеке концерт беріп жүр. Қарқұрлықтағы домбыра сүйер қауыммен тілшіміз Нұрсұлу Қасым тілдескен болатын. Европа жұртшылығына Қазақтың дәстүрлі музыкасын дәріптеп жүрген герман, украин жігіті салалы саусақтармен күмбірлеген күйді төкпелеткенде еуропалықтар сілті дейтінады. Қазақтың сыбызықсы мен шаңғобызының үнін қарт құрлықтағылардың көбі алғаш германның концертінен естіпті. Музыканттың бағын ашқанда осы Қазақтың ұлттық аспаптары. Мен түркі халықтарының фольклорын жоғалып бара жатқан ұлт аспаптары жайлы зерттеумен айналысып жүргенде ғылыми экспедициямен Қазақстанға тап болдым. Сол кезде домбыраның үнін алғаш естіп ғашық болдым. Бірнеше түрін сатып алып ойнауды үйрендім. Қазақтың ұлттық аспаптары, дәстүрлі музыкасы керемет. Соны сақтап қалу үшін бар күшігерімізді жұмсауымыз керек. Домбыра десе ішкен асын жерге қоятындардың бірі түрік жігіті Гурка. Қос шекті аспапта ойнауды ғаламтордан 6 ай ішінде үйреніпті. Қазір Бельгияда өтетін музыкалық шараларда домбыра мен ән күй орындап көптің ықыласына бөленіп жүр. Домбыраны не үшін үйрендің деп сұрайды көбісі. Домбыра біздің ата бабамыздың ұлы мұрасы. Осы мұраны болашақ ұрпаққа аманет етуіміз керек. Мына домбыраны Түркия қазақтарынан сатып алдым. Енді қазақтың дәстүрлі музыкасын үйрену үшін барымды салам. Гурканның тағы бір арманы қазақ тілін жетік меңгеру. Талаптанғанға тіл үйрену түк емес дейді венгриялық Дәуіт Шомфай. Қазақша мақалдатып сөйлегенде сізбен бізді шаң қаптыратын мажар ғалымы қазақтың салт дәстүр әдет ғұрпын зерттеді. Енді музыкасына терең бойласам деп домбыра үйреніп жүр. Рысалды ынтымақ дейді ғой қазақтар. Егер ынтымақты ел болса, немесе қандай дағдарыстанда, 90 жылдардың дағдарысы, сондай дағдарыстанда ауыз бірлікпен, ынтымақпен қазақтар өтіп, одан әрі дамысын.
Мажар ғалымы қазақтың жыр термелерін жатқа айтсам дейді. Кәсіби музыканттан дәріс алғысы келетін Дәуіт пен Гурканға Герман көмектесуге әзір. Нағыз қазақ қазақ емес, нағыз қазақ домбыра деп мақалдатқан үш жігітті қарт құрлықты табыстырған да осы қазақтың киелі аспабы. Еуропадан Нұрсұлу Қасым, Бауыржан Дүйсенбекұлы, Қазақстан ұлттық телеарнасы. Әзірге осы, келесі эфир 20:00-де.